жеңіске құрмет акциясы жалғасуда өскемен ұлы соғысының ардагері липат семинға өңірдегі әріптестеріміз жеңістің 70 жылдығына орай хабар агенттігі атынан теледидар тарту өтті. 80 жасынан бастап қылқаламды жанына серік еткен ардагер осымен төртінші рет жеңіс жеке сурет көрмесін өткізіп жатыр липат петрович осы көрмені өткізу үшін бір жыл тыңғылықты дайындалған жасы тоқсан үшке аяқ басқан қарт майдангер елуге жоқ картинасын қойған ардагер қылқаламы көбіне өр алтайдың табиғатын бейнелейді соғыс жылдары жарты еуропаны жаяу жүріп өткен байырғы жауынгер туған өлкемнен асқан әдемі мекен көрген емеспін деп ағынан жарылады ну учш мен үшін асқан сұлу жер жоқ шығыс қазақстан тіптен жұмақ мекен ғой табиғаты тамаша ұрыс даласына 19 жасында өз еркімен аттанған жас жауынгер сталинград төбінде барлаушы болған ростов Донбас, севастополь қалаларын азат еткен беларусь польша шығыс прусияда жаумен шайқасқан екі рет жарақат алған біріншісінде тіптен 70 шақырым госпитальге қыстығыны жаяу жүріп барғанын еске кер. екінші рет басынан жарақат алып бір ажалдан аман қалған фронт ол майдан шебі оңтүстік деп аталады Донбас тазат еттік менің танкіме бомба түсті бүкіл экипаждағылар қайтыс болды мен ғана тірі қалдым Қыржыл соғыс болса да ажал жеткен ғана өледі осы соғыс аяқталғаннан кейін елге оралып бас құрады төрт қызды өсіріп жеткізіп немере шөбірі сүйіп отыр саналы ғұмырымда бес үй тұрғыздым дейді ардагер Сүретші баспанасының іші сыртына дейін ағашпен өрнектегенді ұнатады үйіндегі жиһазына дейін сәнді әдемілікті жаны сүйетін әкесінің өнерін қыздары ерекше мақтанышпен айтады у него эстетикалық талғамы жоғары романтик жасы тоқсаннан асса да үнемі қозғалысты. бақшада кез келген өсімдікті жайқалтып өсіреді бәрін өз қолымен істегенді ұнатады қылқалам мейесінің қасында үнемі жүретін шөбересі полина ол атасынан сүрет салу шеберлігін үйреніп жүр у меня мен атаммен мақтанамын ол көңіл бірде бір дауыс көтеріп көрген жоқ дүкеннен бір барғанда он дана балмыздақты бірден сатып алып береді бүгінгі шат шадыман күнімізге ардагерлердің қосқан ерен еңбегі өлшеусіз бейбітшіліктің әрбір таңы үшін біз оларға қарыздармыз біз қарт жауынгердің көңілін аулап бір қуантайық деп хабар агенттігінің атынан теледидар сыйладық енді ардагер бос уақытында су жаңа теледидардан сүйікті арнасын көретін болды зәуре елдартқызы аслан төлепов өскеменнен